2016 жылы Каспий саммиті Астанада өтеді. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов мәлімет етті деп хабарлайды BNews кезі. Бұл Ресейдің Астрахан қаласында маңызды саммит өтті. Саммит барысында өте маңызды саяси шешімдер қабылданды және осы шешімдер болашақта Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияның қол қойылуына ықпал етуі мүмкін. Келесі Каспий саммиті 2016 жылы Астанада өтеді деп мәліметті министр. Ерлан Ыдырысов осы саммитке байланысты өте көп әрі қиын жұмыстарын күтіп тұрғанын да атап өтті. Каспий бойынша келіссөздер өткіземіз. Жұмыстар қиын боларын Астрахандағы саммитте талқыланбай қалған мәселелер бар. Көтерілетін мәселелер оңай болмай, сондықтан Каспий маңындағы 5 мемлекеттің арасындағы келіссөздер әлі де жалғаспақ. Қазақстан осы келіссөздердің белсенді қатысушысы екені белгілі. Сондықтан Астанадағы саммитте уағдаластыққа қол жеткізіп, тіпті теңіздің құқықтық мәртебесі туралы әлгі конвенцияға қол қойылуы мүмкін дейді Ыдырысов. Министр атап өткенде, бұл мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы, сондықтан Қазақстан осы перспективаға қол жеткізу үшін нық қадамдар жасап, Астанадағы Каспий саммитін мазмұнды өткізуге тырысады. Қазақстан Еуропадағы беделі тұрақты артып келеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов мәлімет етті деп жазады Қазақпарат. Қазақстан Еуропадағы беделі жоғары әрі тұрақты өсім көрсетіп келе жатыр. Мұның дәлелі біздің елімізге Франция президенті Аланд, Швейцария президенті Бурхальтер сынды ірі еуропалық көшбасшылар және басқа да ресми еуропалық өкілдердің сапары болады деді министр. Сонымен қатар ол Еуропа Қазақстанның ірі сауда серіктесі болып отырғанын баса айтты. Біздің сауда саттығымыздың 50%-ден астамы, ал бұл шамамен 55 миллиард доллар еуропалық одақ елдерімен арадағы өзара сауданы құрайды. Қазақстан экономикасына құйылатын тікелей шетел инвестицияның шамамен 50%-ға жуығы да Еуропаның үлесінде, деді Ерлан Ыдырысов. Оның атап өтуінше, Қазақстан еуропалық одақпен өзара іс-қимылды белсенді ілгерілете беретін болады.